халықаралық көрме кезінде қауіпсіздік қалай сақталады? Бүгін бас прокуратурада ведомствоаралық комиссияның бірлескен отырысында осы тақырып талқыға салынды. Олар көрмені дайындау және оны өткізу кезінде қауіпсіздікті және құқықтық тәртіпті қамтамасыз ету жөніндегі ұсыныстар талқылады. Бас прокурор Жақып Асанов көрмеден теңдессіз тәжірибе жинауға болатынын жасырмайды. Өйткені тәртіп сақшылары жаңа әдіспен жұмыс істемек. Тіпті көрме қарсаңында жаңа мамандар пайда болуы мүмкін. Мысалы, профайлер. Бұл мамандық иелері жүріс-тұрыстар, сөйлеу мәнер арқылы топ арасынан күдіктіні анықтай алады. Жұмыс барысында халықаралық тәжірибелер де игерілмек. Солардың бірі ретінде бас прокурор смарт технологияларды кеңінен қолдануға шақырады. Ведомство басшысы арнайы Экспо 2017 атты мобильдік қосымша жасауға жеттігін айтады. Любой иностранец, прилетевший в Астану. Астанаға ұшып келген кезгелген шетелдік смартфондағы қосымшасын ашат және барлық ақпарат көрме алаңына қалай жету керек. Нысандар картасы, олардың жұмыс режимі, тікелей желі телефондары, полиция бекеттермен байланыс ақпараттары, қазақстандық полицейлердің фотосы, тағы басқа қажетті ақпараттар берілетін болады. Бұл жағдай кезгелген адамға қауіпсіздігі үшін алаңдамауға мүмкіндік береді.